YouTube көрермендері, баршаңызға ассалаумағалейкум. Бүгін Ұзынағаш мал базарына келдім. Желтоқсан айының 12 күні. Каналға кім жазылмаған болса, жазылыңыздар. Қазір кіреміз, бәрін тартамыз. Тоқты ма или не бұл? Еркек, сауық қой. 28 мыңнан болды дейсің, е? Екеуі де? Рахмет. Осындай буаз қой деймін. 48 мың теңге болыпты. Жарай ма? Вот. Алдында сатылма. Қашан? Қанша? Қайсысы? Қайсысы? 60 мың. Мыналардың 30 мың, 50. Мериностар 50-ден, мына қой 60. Ана, ана, биікте. 315 мың теңге болыпты. 5 литр бар дейді. Бұзаулы сиыр. Еркектер, е? Рахмет, аға. 165 беріп жатқан, сатпадым дейді, 170 сұрап жатыр. Асау жалағылар, еркектер бәрі 180 сұрап жатыр. Алейкум, жігіттер. Бірінші осындай айғыр болып тұр. Жасы қаншада, дос? 6-да, 6 жасар, жол жорғасы бар. Тұяғы таза. Бойы биік, 165-175-тің ортасы. Түсі қап-қара. Жорғасын көрсетіп жатыр. Бағасы 800 мың теңге, қатқан емес. Бала өзі Қордайдан екен, Қордайдыға. Қазір номерін сұрап берем, хабарлассаңыз болады. Брат, номеріңді айта бер, болды. Көрді, түсірдім. 707 710 16 37. Болары қанша сонда? 700-ге берілмеді дейді. Тұяғын түсірейін. Тұр, тұр, тұр. Таза, в общем. Болды. Саудаң берсін, брат. Аха, жақсы. Сатылмаса, звондайды. Орда Қытай 350-ге сатылды қазір. 9-10 жасар буаз бие 480 мың теңге болыпты. Былайша айбат, денесі жақсы. Төрт, сен түсірмеймін ғой, брат. 4 жасар айғыр. Не, арабский шатыс бар дейді қаны. Мына оң аяғы нормальный былайша. Көкпарға кірген, көкпарға кірген дейді. Шабысын көресің ба, братан? Кіріп жүр ғой. Бес әке шауып берейін. Қанша бағасы? 650, брат. 650 фабричныйдан. Қазір шабысын көрсетейін деп жатыр. Жүрісін, шабысын. Ой, кетіп қалыпты. Былай ақсақ бақсақ еш нәрсесі жоқ. Жер тайғанақ болғандықтан сәл байқап шауып отыр. Вообще нормально. Қазір телефон номерін сұрап берем. Ұрғашы тай 250-ге сатылды. Өткенде көк жылқы әлі тұр, 480 деп жатыр болар. Всё. Осындай тайлар 220-ға болар жері дейді. 210 беріп жатыр. 8-9 жасар буаз бие 500 мың. Тайлар 280. 5 жасар доморощенный дейді айғыр 700 мың сұрап жатыр. Аяғында тағасы бар. 5 жасар англо араб 1 300 000 сұрап жатыр. Қаншада сатасың ба? Қордайдан. Бәйгеге қосылмаған, ешнәрсе ұтпаған, бірақ. Не істеп кетті? А? Қамысына көппен салып. Жер тайғақ. Мына көк айғырға 650 сұрап жатыр жорға. Бағанағы қасқа айғыр 550 беріп жатыр. Үйір ұстаған, көкпарға кірген. Номерін алмадым, бүгін сатылып кетеді ау. Адам көп жиналып тұр. Бәрі қызығып тұр. Асыл тұқымды құнан дейді, 800 мың теңге. Бірақ өзіміздікі сияқты. Жоқ. 8-ге шығар. Мына ағамыз 450 мың сұрап жатыр. 2 ай байланған, 8 жасар. Мына бұқа 400 мыңға сатылды. Арғысы сатылмады, 320 сұрап жатыр. Бұқашалар 160-тан сатылып кетті. 240 беріп жатыр мына бұқаға. Мынандай бұқалар семіз, 300 мыңнан сұрап жатыр. Төрт бас бар екен. 360, 350, 370. Подсостар 160 сұрап жатыр. Мына бұқаны окончательно 280-ге берем дейді. Семіз сиыр 280 болды. Осындай бір жасар бұқалар 250 мың теңгеден салып жатыр. Бір жасарлар. Алты жеті туған буаз көк сиыр 350 сұрап жатыр. Мына белый площадка 800 мың, сары қызыл бұқа. Жақсы, құдайдың өзі. Денесі осындай. Ұзын үші тағы. Ұрғашы бұзаулар 130-дан. Мына бұзаулы сиыр бір шелек азанда, бір шелек кешке, екі туған. 480 мың. Мына кісілер жабысып жатыр 450 беріп. Бұзаулар 115-тен берсең алып кетесің дейді. Бес бас еркектер. Туған сиыр 360 деп жатыр. Сүті қанша береді десе, жем берсең бере береді дейді. Бұзаулы сиыр. Адам бәрімен айтады. Осындай үлкен 2 жасар қошқар 120 мың сұрап жатыр. Порода бар ма? Порода? Гисарский порода. Номеріңізді айтып жіберіңіз. Номер. 702 702 567 567 86 51. 86 51. А, қай жерден? Ынтымақ. Ынтымақ. Всё. Қанша жасар мынау? Жас, жас дейді. Бағасы 100 мың теңге, осы ұзын ағаштың. Үйде тағы бір осындай бар дейді. Номеріңді айтып жібер, дос. 8 72 702 656 656 75 75 22. Порода бар ма ішінде? Гисар мен? Бар ғой. Гисар бар дейді ішінде. Осындай тоқтылар 35-тен болып жатыр қазір. Мынандай қозы 25 мыңнан. Кішірек сәл. Бір айда туады. Егер мал ұстайтын болсаң, өкінбейсің. 4 жасар, 3-4 жасар қой. Ары кетсе бір айда туады дейді, 45 мың. Болар қанша? 43, 43 болар. Мынау екінші енді. 1,5 литр беретін сүт ешкі. Үшіншіні туады. 45 мың сұрап отыр. 120 мың сұраған қошқар осы. Сәл азырақ түсірейін деп жатыр. Меринос оптом қозылар 23 мыңнан. Денелері ұзын ұзын қойлар 53 мыңнан, буаз. Видеоны қорытындайтын болсақ, жабағылар 170 мыңнан. Тайлар 250 мыңға дейін, бордақ құнандар 350 мың теңгеге дейін, буаз биелер 450, 500, айғырлар әртүрлі, бұзаулы буаз сиырлар 350, 320, 100-ден басталады. Бұқалар денесіне қарап сатылып жатады. Қойларды да түсірдік. Кім шөптің, бидайдың, жемнің бағаларын білгісі келсе, менің бұрынғы видеомды көрсін. Каналға жазылмағандар, қазір жазылыңыздар. Видео көргеніңіз үшін рахмет. Сау болыңыздар.